Тағы да барып айттым. Мен Боранбайдың баласына ақыреттен теріс емеспін. Маған оның байлығының керегі жоқ. Қатын өлген, үйінде жетіп бала жылаған, күшіген сияқты өміреген, сақал күрептен. Адамға мен қатын бола алмаймын. Егер де мені мұндай адамға малға сататын болса, мен Тәңір алдында көз жасымды кешпеймін. Және өлгенше әке шешем, туған туысқандарым жоқ деп білем. Егер де мені қатын өлген Боранбайдың баласына бермек болса, Боранбай баласын бермек болса, мен өз көзімді ашып алтайын. Менің әке шешеме, туған туысқандарыма келтірген зияным, тидірген кесірім жоқ еді. Сен барып бәрін түймелеп қалдырмай еді. Және өлгенше ешқайсысын бетін көрмеймін. Ұмытпай осы барып бәрін айт. Қазір барып айтайын ба? Я, қазір барып айт. Жалғызған ойнап отырған қыз келіншектер, жігіттер үйден шығып бара жатқан Садырбекке бір, Айшаға бір қарап, Айшаның ауыр хал үстінде дала кезеңнің қиясында отырған енді әбден сезгендей ойындарын қоя қойды. Неге қоя қойдыңдар? Ойнай беріңдер ойындарын. Отты неге жағынан жағып қоя тұрсыңдар? Өзгелер тарап кеткенде, жапшау, үйге неге бармай отырсың? Ана кісілеріне ұят пе? Барамыз, жаңа ғана едім. Мына баланың қасына. Немене? Айттың ба бәріне? Немене деді? Баяғы бір сөз бәрінде айттым. Ешбір сөз қалдырғаным жоқ. Олардікі баяғы, айтатындары, Айшаныкі балалық дейді. Қатын өлген кісіге кім қызын бермейді дейді. Боранбайдай бай, және аталы жерге барған соң Айша ішкен екі қолы суға малып отырады дейді. Енді сол сөзін қойсын дейді. Өзің де естіп отырған шығарсың. Ертең жөнелтпей қой. Алқаптағы бес-алты ғана таныстырып, ертең түстен кейін жөнелтеміз дейді. Енді дайындала берсін. Балалы сөзін қойсын дейді. Бәрібір еді. Не қылса оқысын, көреміз. Бәрі маған ұрсады. Сен неге ақыл айтпайсың Айшаға дейді. Енді не десең, саған қанша ұрса да тағы да бармай. Енді бір-ақ осы сөз айт. Мен ешқайсысын ешінемін. Үш қайтар алдарынан өттім. Өтініш қылдым. Бірақ осыдан кейін туған туысқандарым, әке шешем ешқайсысы маған өкпе